Қазақ тілінің 10 томдық түсіндірме сөздігінде зиялы араб сөзі ізетті, әдепті, сыпайы деген ұғымды білдіреді, ал ауыспалы мағынада интеллигенция деп көрсетілген. Ғылыми тілде ұлттың элитасы, ал элита ұлттың жай қаймағы емес, балғаймағы. Президент тағы бір мәрте бейбіт өмірдің бесігін қарумен емес, іспен қорғаудың маңыздылығын алға тартты. Нақтылай келсек, аузы дуалы зиялы қауымның парасатты пайымымен елге жөн сілтеп, дұрыс бағыт берудің маңыздылығына айрықша тоқталды. Халқымыз үшін зиялы қауымның орны қашанда ерекше. Ол тағдыры сынға түскен сәтте көзі ашық азаматтар әрдайым көш бастаған. Адасқанға жөн сілтеп, жастарға бақыт бағдар берген. Ел ағалары бір ауыз сөзбен тентегін тыйып, тектісін төрге оздырған. Біз қанымызға сіңген осы қасиеттен айырылмауымыз керек. Зиялы қауымның салиқалы ой-пікірі қоғамға қашанда ауадай қажет. Президент өз сөзінде зиялылардың еңбегі марапатымен емес, салиқалы сөзімен және нақты ісімен бағаланады деді. Сондықтан аға ұрпақты ел болашағына әсер ететін әрбір мәселеден шет қалмауға шақырды. Өз кезегінде ел алдында жүрген азаматтар бұл ұстанымды толық қолдайды. Рухани ерлік сол дәстүрлерін, ерліктерін ұрпаққа, жас ұрпаққа бойына сіңіру, ел жандылықты қалыптастыру, отансүйгіштікті қалыптастыру және де тарихқа жаңа өзгерістер жасау. Елімізде үлкен-үлкен өзгерістер болды. Бұл әлеуметтік салада, бұл экономикада. Қазақстан бүкіл әлемге танымал мемлекет болды. Кезінде территориясы 9-ші орын алатын деп жайған айтып кететін болса, бүгін терезесі тең үлкен мемлекеттер мен саяси оқиғаларды шешкен уақытында осындай өзінің қомақты орнын көрсетіп кетті. Президент өз жолдауында ұлтты ұйыстыруда, жұртты жұмылдыруда зиялылардың атқарар ісін айқындап елдікке бірлікке үндеді. Енді елге ес, жатқа сес болатын халқымыздың белгілі тұлғалары осы тарапта әрекеттенуі қажет екені жасырын емес. Гүлмира Аманбаева, Марат Ахметжанов, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.